Қызылорда облысында биыл балабақша мәселесі толықтай шешіледі. Қазір бүлдіршіндерді тәрбие орнымен қамту көрсеткіші 92,2%. Өңірде жеке балабақшалар саны артқан. Бұл бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін көтеру тұрғысындағы шараның нәтижесі. Облысқа жұмыс сапарымен барған премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев Шұғыла 2 балабақшасына барды, жұмысымен танысты, атқарылып жатқан істерге оң баға берді. Үкімет басшысының орынбасары сондай-ақ ана мен бала және мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарына болды. Сосын облыстың мұнай өндіруші компания өкілдерімен кездесті. Қаралтын өндіру көлемі бойынша Қызылорда еліміз бойынша 4-ші орында. Ауыл шаруашылығы, өндіріс, әлеуметтік сала көрсеткіштері де көңіл көншітеді. Дағдарыс жағдайында жұмыс орнын қысқартпауға байланысты кәсіпорындармен 1300 меморандум жасалған. Нәтижесінде 2000-ға жуық жұмыс орны сақталды. Жалпы өңірде оң өзгеріс көп. Алдағы уақытта да бұл жалғасын табу керек, деді Бердібек Машбекұлы. Есть рост и промышленности, в сельском хозяйстве. Сыр өңірінің 1990-дағы көрсеткіші жақсы. Экономика, өндіріс, ауыл шаруашылығы салаларында өсім бар. Құрылыс қарқынды жүріп жатыр. Ендігі міндет әлемде мұнай бағасы қалай құбылса да жұмыс орнын сақтап қалу керек. Әрине проблема бар. Мұнай газ секторының проблемасы өңірдің экономикасына ғана емес, әлеуметтік жағдайына да әсер ететіндіктен ондағы жұмыс орындарын сақтау, әлеуметтік пакетті тиімді ұйымдастыру мәселелері назардан тыс қалмайды.